10-сынып орыс тілі ТЖБ 2-тоқсан жауаптары. Тағы басқа БЖБ, ТЖБ жауаптары керек болса, профильде бар. Бірінші тестте Д дегенді белгілейміз. Указать на необходимость воспроизводства водных ресурсов деген. Ал какую проблему поднимает автор в тексте дегенді дәл осы ручкамен жазылғанды жазып аламыз. Егер качествосы көрінбесе, YouTube'дағы үш точканы басып 480 720 қойсаң көрінеді. Бұл үшінші, төртіншісі, бесінші жауаптары жоқ. Ал қалған барлық жауаптары бар. Бұл алтыншы и жетінші. Алтыншысы да осы ручкамен жазылған жазып аламыз, ал оның астындағы укажите основной смысл текста дегенді С дегенді белгілейміз. Оның астындағы 7 деген номер екіншісіне В дегенді белгілейміз. 8-ші тапсырма дәл осы ручкамен жазылғанның барлығын жазып аламыз. Ал 9-шы тапсырмада эссе жазу керек, 200-230 слов. Оны өздеріңіз мненияларыңызды жазып кетесіздер, жауабы болса комментарий жазып кетсеңіздер де болады. Оны қалағанынша өздеріңіз қалай ойласаңыздар солай жазып қоясыздар. Эссе өздеріңіз мненияларыңыз. Менің көмегім тисе, видеоға лайк басып, каналға подписаться басып қойыңыздар. Тағы басқа БЖБ, ТЖБ жауаптарын шығарамын.